1968 жылы Құрманғазы оркестрі комсомолдың 50 жылдық мерейтойына арналған қызу дайындық жасап жатты. Партия тапсырмасының абыр-сабырмен шапқылап жүрген консерватория ректоры Еркеғали Рахмадиевті оркестрдің жез-күйік күйіне дайындығының шуы тоқтатты. Ол қолындағы қағаздарды көмекшісіне ұстатты да, бара бер деген ишара көрсетіп, өзі дайындық залына бұрылды. Есікті еппен ашып, ешкімге кедергі келтірмей, артқы орындыққа отырды. Оркестрмен алысып отырған Шамғон оны байқамады да. Шамғон жез-күйікті ахаңның үлгісімен бабында пысықтап отыр. Мін жоқ, бірақ бір нәрсе Еркеғалиді мазалай берді. Мінсіз, бірақ бір нәрсе кем. Ол не нәрсе? Күнде тыңдап жүрген оркестрі, күнде тыңдап жүрген күйі болса да, Еркеғалидің мазасы кете бастады. Бәсе, қобыз. Қыл қобыз жоқ қой мұнда. Қобызсыз жез-күйік, шерлі даланы жансыз кезген елес секілді. Еркеғали, сым қобыз бәрібірде күй жанын толғай алмайды деді де шығып кетті. Дауысы қаттырақ шығып кетті ме, Шамғон жалт қарады. Еркеғали Рахмадиев консерваторияға ректор болып келген бойда өзінің түсінігімше ең үлкен тындырған пайдалы ісім 1967-1968 оқу жылы басталғанда тұңғыш рет қылқобыз класын ашқаным болды деп санаймын. Қазақтың сонау Қорқыт бабамыздың кезінен келе жатқан қасиетті көне аспабы қылқобыздың ол жылдарда қағажу көріп, оншалықты еленбей, қатарға қосылмай жүрген еді. Оны жақсы тарта білетін шеберлеріміз де тым селдіреп, сиреп қалған. Тағы біраз кешіксек, олардан мүлдем көз жазып қалуымыз да мүмкін болатын. Өзім ректор болып келе салысымен қылқобыз класын ашуға асыға кіріскенім де сондықтан еді. Мен 1968 жыл әлі есімде консерваторияға оқуға түсуге келдік. Ол кезде халық аспаптар бөлімі дейді. Домбыра оқытылады екен. Анау орыстың халық аспаптары бар. Домбыра прима, домбыра бас дейтін. Сол аспаптар оқытылады екен. Онан кейін мына жаңадан жасалған қобыз шыққан сол 58 жылдары алдында 3 шөкті болып, кейін 4 шөкті болған. Сол 4 шөкті қобыз оқытылады екен. Ал енді ол жерде жаңа біздің мына
біз қазір айтып отырған қобызымыз оқытылмайды екен, сыбыз оқытылмайды екен. Жаңа этнограф ғалым Болат Шамғалиұлы Сарбаев сол кездерден бастап жаңағы аспаптарды іздестіріп, жинастырып, соның тарихын іздеп, жаңағы түпнұсқасын іздеп, қазақ даласын аралап, сол жаңағы шертерді қалыпқа келтіріп, жетігенді қалыпқа келтіріп, сазсырнайды тауып, сол сияқты шаңқобызды, тағы да басқа ормал аспаптарды өз сыбызғымен әлгі сазсырнайды тартуды үйреніп, сонымен айналысып жүреді екен өзі, бірақ бас қобыздан сабақ береді. Содан 68 жыл оқуға консерваторияға келдік, домбыра тартып келдік қой, ол кезде қобызды біреу білсе, біреу білмейді, ұмыт бола бастаған кезі. Содан бізге айтты, биыл ешқандай домбыраға, болмаса жаңағы төрт шекті қобызға, басқа жаңағы орыс қалған аспаптары, домбыра прима, домбыра бас, домбыра контрабас дейді. Оларға ешқандай жаңағы төрт шекті қобызға, баянға бала қабылданбайды дайындық курсқа тек қана қыл қобызға балалар қабылданады. Біздің қобыздың атын қыл қобыз қойып апты. Соны кейін енді бұған деді, өзі домбырашы, өзі қобызшы, өзі композитор, Қазақстанның өнеріне еңбек сіңірген қайраткер, Құрманғазы оркестрінің құрамында көптеген шет елді аралаған, үлкен, былайша айтқанда музыкант, Жаппас Қаламбаев сабақ береді сендерге деді. Содан енді 1 қыркүйек, сентябрь келдік оқуға. Содан оқуымыз басталды, бәріміз бір мезгілде келеміз, Жапкен жаңағы келеді. Қобызды қобылжытып, ой, біресе былай тартады, біресе былай тартады. Бұрын сабақ бермеген артыс адам. Бәріміз бір мезгілде келеміз. Жаңағы әңгімесін айтады, күйдің тарихын айтады, қоңыр, жезгек бәрін кезек-кезек ойнайды. Жаңағы таң қаламыз, кейбір жерін түсінеміз, кейбір жерін түсінбей қаламыз. Содан егер қыркүйек оқыдық, октябрь оқыдық, содан бұл кісі больницаға түсіп ауырып қалды. Содан не керек, оқуымыз тоқтады деуге болады мамандықтан. Ол кезде әңгіме көп. Ой, бұл не керек, қобыз бар ғой, бұл осындай екен, бұл бұндай екен, бақсылар тартқан екен, оркестрге жарамайды екен. Бір миға сыймайтын әңгіме. Ол кезде жаспыз бізге де келіп айтады, сендер бұны оқымаңдар, бұның келешегі жоқ деген сияқты әңгіме. Үлкен кісілер сахнаға шығып жүрген. Енді ол кезде сондай болды. Бұны енді былайша айтқанда енді ойласам, бұлай шеттеткен ғой. Оны шеттететін себебі де көп екен. Бұны білмейтінбіз. Болат Шамғалиев Сарбаевтың жанында көп жүрдім. Сол кісінің өзі айтып отыратын. Қобыздың өткен ғасырларда орны бөлек болатын. Ол төрде тұратын. Халық арасында бұл жаңағы домбыраңнан да сыбызыңнан да төрде отырыңқырайтын деп сөйтіп айтатын. Кеңес дәуірі бұны шеттетті. Неге шеттетті? Қаршық Ахмедияров мұнаны кеңес өкіметі неге шеттетіп, қудалап, халықтан алыстатқысы келген, енді ойласа мұнада бір күш бар екен ғой. Мұнада бір рух бар екен ғой. Халықты соңынан ертіп кететін бұда бір әлем, бір дауыл бар екен ғой деп сонда ерекше тебіреніп, сонда сөйтіп айтқаны әлі есімде. Соны қобыз бізге келмейді деп кіргізбей, сол үшін Болат Шамғалиев Сарбаев осы аспаптарды оркестрге кіргізуім керек, оқытуым керек деп соларды дүниеге келтіріп, қалыпқа келтіріп кетті ғой. Сол үшін былайша айтқанда өмірін берді, жас кетіп қалды. Қазақ өнерінің үлкен қайраткері, ұлы композитор деуге болады. Қазақстанның КСР-ның халық артисі Еркеғали Рахмадиев осы қылқобыз класын 1968 жылы ашты ғой. Оңайлықпен ашқан жоқ. Оны сеземіз, себебі төңірегінің бәрі ол кезде қобыз бар емес пе, не істеп отырсың деген сияқты әңгімелерді айтты ғой. Жаппас Қаламбаев ауырып қалғаннан кейін жаңағыдай әңгімелер, класс ашылады, класс жабылады, қобыз оқытылады, қобыз оқытылмайды дегеннен кейін жаңағы 8 бала Рахмадиев Еркеғалидің ректордың кабинетіне бардық. Оны бізді кіргізе ме, кіргізбей ме десек бізді қабылдады. Қуаныш үлкеніміз сол бастап айтты.
біз міне жүрміз, басқа сабақтарды оқимыз, мынандай әңгімелерді естиміз, не болады деп едік, көп ойланып отырып, тебіреніп отырып айтты. Сендер оқыңдар деді бұны. Көресіңдер, бұл үлкен тарихы бар, үлкен дүние бұл қобыз деген. Сендерге түсінбей жатсыңдар, сендер ана коридордағы адамдардың әңгімесін тыңдамаңдар деді да, енді мен мына класты ашып отырмын. Сендер оқымағанда кім оқиды бұны? Қазақсыңдар, ауылдан келіңдер, сендер ана коридордағы адамдардың әңгімесін тыңдамаңдар, осыны оқыңдар деп. Содан кейін Жаппас денсаулығы болмай неткеннен істі ары қарай жалғастыру керек. Содан Дәулет Мықтыбаевты алып келді Қорғалжынан. Ауылына кетіп қапты, зейнеткерлікке пенсияға шығып. Сол жақта бақсылық құрып жүр екен. Содан бұл Еркеғалиді жазды ғой. Жаңағы жерде көп қой адамдар, неше түрлі ұлт бар жаңағы жерде. Фортепиано, скрипка, мұғалімдер, үрмелі аспаптар, солар. Мынау ауылға кетіп қалған бір қойшыны консерваторияға алып келіп, академический жерге осындай сабақ бергізіп, осындай әрекет жүріп жатыр консерваторияда. Жазғанда онда мына біздің Қазақстанға жазбайды ғой, Москваға жазады. Москвадан тексеріс келіп, бізбен сөйлесіп, ой, бұл әңгіме көп, бұл қобыздың басынан кешкенін Құдай басқа бермесін. Сондықтан енді Еркеғали Рахмадиев ағамызға мыңда бір рахмет. Тарихта қалды ғой. Сол кісінің ерлігі болмайтын болса, бізге айтты ғой енді, бөлім меңгерушісі келіп айтты. Класс жабылды, енді оқытылмайтын болды, бір жылдан кейін. Келесі күзде келгенде, ана аспаптарға өтініш жазып келіңдер. Сонда өтініш жаз деген аспаптар, орыстың қалған аспаптары. Домбыра прима деген, ана Андреев оркестрден, домбыра бас деген, аты домбыра емес, домбыра. Соларға өтініш жазып келіңдер деп айтылады. Қиын жағдай. Енді Иосиф Сталиннің дүниеден өткеннен кейін билікке Никита Хрущев келеді. Хрущевтың билік еткен кезеңдері енді жылымық кезеңі ретінде сипатталады тарихта, бірақ бұны толыққанды жылымық деп айта алмаймыз. Бұл белгілі бір деңгейде мәдени, саяси дем алу кезеңі болған. Ұзаққа созылмады, өйткені бірнеше жылдар ғана болды. Бұл Хрущевтің енді саясатының сипаты болды сол кездегі. Сталиннен кейінгі, озбырлықтан кейінгі халыққа бір жеңілдік керек болды. Сәл дем алып алу керек болды, бір өзгерістердің бар екенін көрсету керек болды. Сондықтан жаңағыдай ГУЛАГтан, түрмелерден, Сібірден айдауға кеткен адамдарды қайтадан босату, бұл халықтың санасында әділетті жаңа бір уақыт келгенін көрсету керек еді. Әрине ол кездегі өнер саласындағы кішкене либералды өзгерістер болды, яғни жеңілдіктер жасалынуға тырысты. Сол уақытта жаңа көркем фильмдер түсірілді, жаңа музыка, жаңа әдебиет болды, жазылды, жаңа Солженицынның еңбектері болды. Бірақ одан кейін Пастернактың қудалауы болды, Солженицын еңбектері қайтадан оқуға тыйым салынды. Өнер, мысалға, жаңағы сурет салу өнерінде тек қана соцреализм, жалпы өнер саласында соцреализм бағытының ғана қалуы, ұлттық өнердің дамуына, сырттай дамуына мүмкіндік жасалған көрінісі болғанмен, әлі де шынымен бойлаған кезде бұған бір ұлтшылдық деген айып тағылып, әлде бұл салада өнердің дамуына мүмкіндік бермей тұрды. Сондықтан бұл жылымықты жалпы ұлттық өнердің дамуы үшін, әсіресе қазақ өнердің дамуы үшін жай ғана белгілі бір кішігірім эпизод ретінде ғана қарастыру керек. Өйткені қазақ өнері дәл сол жылдары кенжелеп қалды. Өйткені жаңағыдай тың игеру кезеңі басталды, орыстандыру саясаты кеңінен жүзеге асырылды. Сондықтан қайтадан қазақ тілінің жанданып, қазақ өнерінің дамуына мүмкіндік азая берді, жалпы кеңістік тарылды сол кезеңде. Бұл қобыз аспабының
шығу кезеңі әртүрлі, әрқилы айтылады. Кейбір ғалымдар 7-ші ғасыр дейді, кейбір ғалымдар 8-ші, 9-ші ғасырда қорқытпен байланыстырып айтады. Бұл қобыз аспабын қорқытпен байланыстыратын себебі Қорқыт әулиенің түсіне кіріп, бұны әр аян арқылы жасап құрастырып шығарғаны көне аңыздарда айтылады. Мынау қарағайдың түбінен қайырып алған қобызым, үйеңкінің түбінен үйіріп алған қобызым деп келетін өлең жолдары бар ғой. Сол осы қобыздың шығу тарихына байланысты айтылады екен. Жалпы Қорқыт бабамыздың өмір сүрген уақыты, кезеңі, сонау есте жоқ ескі заман, бізге сол Қорқыттың күйлерінің өзі толық жетті деп айта алмаймыз. Ал енді Қорқыттың заманынан ықылас атамызға дейінгі қобыз өнері алтын көпірі, ол біздің қазақ жеріндегі, біз бүгін есімдерін ұмыта бастаған қазақ қобызшылары, бақсы балгерлері болды. Олардың көбінің аты аталғанмен күйлері жоқ. Күйлері қалмады. Оның себебі бар. Бұл қобыз аспабы да көп қудалау көрді. Әсіресе Қызыл өкімет тарапынан көп қудалау көрді. Қобыз ұстаған кісілердің барлығын жер аударды, қобыздарын тартып алып, мүлдем жаңағы келесі ұстамайтындай қылып қобыздарын тартып алып, әбден қорлады, Алтын Сібірге жер аударды. Бұл қобыз аспабы да бізге дейін күйлерінің бәрін әлсін жеткені себебі сол. Ол кезде тікелей қобыздың соңына түспеген. Ол кезде мынау ел ішін аралаған бақсы балгерлерге соларды тию керек болған. Оның ар жағында не тұр? Оның ар жағында мынау дін тұр. Хақ дінді білесіздер өздеріңіз, бұл көлденең келетін кереметтерге қарсы. Оның ішінде жаңа бақсының жынмен арпалысатын дүниесіне қарсы. Осы бір тұста діннің ықпалымен келген кезде сол бақсы балгерлер қудалауға ұшырады. Оның қолында қобызда қоса кетті. Оның ішінде сарын тартатын, бір-екі күйді қайырып тартатын неше түрлі қобызшылық қабілеті бар бақсыларда қоса кетті. Күй де кетті әлбетте. Өйткені ол қобызшы қобызын тартып үйінде, өзінің ауылында, сол жерде өсті. Ал бақсы деген енді көзге түседі ол ел аралап кетеді деген сияқты. Сондықтан отарлау деген дүние өзі әлмисақтан адам ата жаралғалы бері әлі жеткен бір елді басып алады. Басып алған кезде оның әлбетте бүкіл ата бабасынан келе жатқан құндылықтардың бәрі жойылады. Өйткені ана отарлау дегеннің өзі өсіп келе жатқан ұрпақ бұрынғы ата бабасының жасап кеткен дүниесін білмеу керек өзі. Қазақта бұны мәңгүрт дейді. Мәңгүртке айландыру деген сөз ғой отарлау деген.
1934 жылы Алматыда көркемөнерпаздардың байқауы өтеді. Ахмет Жұбановтың мақсаты ел-елден жиналған өнерпаздардың ішінен жаңадан құрылатын өнер ұжымына үміткерлерді іріктеу. Көпшілігі домбыра, біразы қобыз ұстап келсе, бір ғана адамның қолында сыбызғысы бар. Бұл Ысқақ Уәлиев. Ысқақ Уәлиев 1902 жылы Батыс Қазақстан облысында дүниеге келген. Сол аймақтың атақты Сармалай, Ерғали, Сабыр мен Уәли секілді сыбызғышылардың ізбасары. Домбыраны жақсы тартатын, Ысқақ оркестр репертуарын тез игеріп кетті. Қажет бола қалған сәттерде сахнаға оркестр солисті ретінде шығып жүрді, деп жазды Ахмет Жұбанов. 1935-1936 жылдары Қазақстанның батыс өңірлеріне және Қырғызстанға сапар шегіп, өнер көрсетеді. Ал 1938 жылы Ленинградқа барып, Амангелді фильміне қатысқан. 1939 жылы Мәскеуде бүкіл одақтық өнер байқауы өтеді. Сол байқауда Дина күйші жүлделі болса, Ысқақ Уәлиев мақтау грамотасымен марапатталған. 1942 жылы Ысқақ соғысқа аттанады. Мерген атанып, отты майдан ортасына түседі. Сол кездегі «За Родину» газеті Ысқақтың әйелі Дәмешке арнайы хат жолдап, жолдасының ерлігі жайлы баяндап отырған. Мысалы, Вязка ауылы маңында соғыса жүріп, сәуір айында 14 жаудың көзін жойған Ысқаққа ерлігі үшін медалін табыстапты. Ал сол жылдары «Социалистік Қазақстан» газетінде жарияланған мақаласында Ахмет Жұбанов жауынгер Ысқақтың 2 мәрте Қызыл жұлдыз медаліне ұсынылғаны туралы жазған. Ысқақ 1944 жылы 16 наурыз күні оқ тиіп жараланады. Ысқақ Уәлиев қайтыс болған соң консерваторияда 1-2 талпыныс болды. Бірақ сыбызғы класы бойынша оқу бағдарламасы болған жоқ. Тек араға 50 жыл салып барып, 1995 жылы консерваторияда сыбызғы класы ашылды. Енді бізде мынау Шығыс Қазақстан өңірінде, Батыс Қазақстан өңірінде үлкен сыбызғышылық мектептер болған. Біз мына кеңес өкіметі кезінде жаңағы музыкалық аспаптарды оқыту басталды ғой бізде. Консерватория, музыкальный училище дегендер ашылды. Сол кездерде негізгі бірінші мақсат оркестрге маман дайындау болды. Ол кездерде алғашқы біздің 34 жылдары жаңағы ашылған Құрманғазы оркестрі. Соған мамандар дайындау болды. Сол кезде мына классикалық шығармаларды ойнай алмайтын аспаптар оркестрге кірмей қалды. Соның біреуі осы сыбызғы, біреуі қылқобыз болды. Бұлар енді табиғатынан күй аспабы. Ол классикалық нені ойнайтын аспап емес, күй аспабы болып жеткен. Біз Ахмет Жұбанов сол Құрманғазы оркестрін құрғанда Оралдан Ысқақ Уәлиев деген сыбызғышын шақыртқан. Ол кісі алғаш сол оркестрдің құрамында ойнап, сыбызғышы болып жүреді, бірақ дегенмен де Ұлы Отан соғысы басталғанда сонда кетіп келмей қалады. Келмей қалғаннан кейін сол Батыс Қазақстанның сыбызғышылық өнері тоқтап қалады. Үлкен мамандардың бәрі соғысқа кетіп оралмай қалды. Сол кездерде мына сыбызғы аспабын шәкірттер дайындалмай қалды. Үйрететін адамдар бар, соғыстан қайтпай қалды. Содан біздің жаңағы сыбызғы аспабымыз кенже болып қалып қойды. Өйткені жаңағыдай үйрететін адам қалмады, оны білетін адамдар да шамалы болып қалды. Шығыс Қазақстанда 1-2 Шанақ Ағанбаев, Биқан Шерубаев деген 1-2 ақсақалдар бертін 70 жылдарға дейін тартып келді ол кісілер. Бірақ олар мамандар емес еді. Олар өздерінің кезінде ұстаздарынан, жаңағы сыбызғышылардан үйренген кісілер еді. Осы бірінші мәселе. Екінші жетпей қалған себебі жаңа айттым ғой. Ол кезде оркестр құру бірінші мақсатта тұрды да, оркестрдің орындаушылық жүйесі академиялық орындаушылық болды ол кезде. Классика ойнау болды.
оркестрді дамыту болды, оркестрді жетілдіру болды. Бүкіл оркестрге арналған аспаптар оқытыла бастады. Жаңадан жаңағы Примаков секілді жаңадан аспаптар ойлап табыла бастады. Сол кездерде жаңағы классикалық шығармаларды, әлемдік шығармаларды ойнауға мүмкіндігі жоқ аспаптарды қоспады. Оны оқу жүйесіне де кіргізбеді. Сол кезде осы сыбызғының орнына флейта аспабы, флейта деген енді өздеріңіз білесіз, әлемдік аспап ол, бүкіл дүние жүз ойнайды. Сол аспап осы сыбызғының орнына алынды да, сыбызғы аспабы күй аспабы ретінде ғана деп оркестрге кірмей қалды. Содан бастап жаңағы оны оқытуы жоқ болғаннан кейін, оны үйретушісі жаңағыдай жетпегеннен кейін бұл аспап ақырындап жоғала бастады. Енді егемендігімізді алғаннан кейін өзіміздің жаңағы фольклор көтеріле бастады. Өздерің білесін, 80-ші жылдарда атақты композитор, күйші, домбырашы Нұрғиса ағамыз отырар сазан оркестрін құрды. Сол кездерде кілең жаңағы фольклорлық аспаптар қайтадан өмірге келе бастады. Оны атап өтетін болсақ, сыбызғы, жетіген, сазсырнай, тағы да басқа аспаптар оркестрға кіріп, фольклорлық оркестр деген пайда болды. Сол кездерде енді осы сыбызғыны оқыту мақсатында маман керек болды. Мен ол кезде консерваторияда оқып жүрген едім. Мені сол кездегі ректор Дүйсен Қорабаевич Қасенов деген ағамыз мені Башқұртстанға жіберді. Өйткені бұл сыбызғы тектес аспаптардың бірі Башқұртстанда өте биік деңгейде жетілген, біздің домбыра секілді консерваторияда да, колледждерде де оқытылады. Мен сол жердің Уфа консерваториясын бітіріп, сол жерге оқып, 4 жыл оқып бітіріп келіп, 1995 жылы Қазақ ұлттық Құрманғазы атындағы консерваториясынан сыбызғы класын аштым. Менің Башқұртстаннан оқып келу себебім осы болды. Содан кейін оның тағы бір айтатын жері, ол кеңес уақытында әр аспаптың өзінің мамандығы бойынша дипломы болмаса, ол жерде сабақ беруге, класс ашуға рұқсат жоқ болды. Мен оқып келгеннен кейін 95 жылы жаңағы сыбызғы класын аштым. Биыл міне Құдайға шүкір 30 жыл болады. Мысалға осы сыбызғы тектес аспап жаңағы сұраққа байланысты бүкіл түркі халықтарында болған. Қарап отырсаңыз, түркімендерде бұл қарғы түйдік деп аталады. Қамыстан жасалады, тура осылай ойналады, осындай дыбыс ойығы бар. Қырғыздарда шор деп аталады, тура осындай. Қазақтарда сыбызғы деп аталады. Башқұрттарда тоже түркі халқы, оларда қурай деп аталады. Мына Сібір түркілерінде, жаңағы Алтай халықтарында, Туба халықтарында, Қақас халықтарында, оларда да шор деп аталады, сур деп аталады. Кезінде ортақ дүние көп болған ғой. Састырнай аспабының тарихына келетін болсақ, әрине састырнай аспабы түркі тілдес халықтарының, біздің көршілес халықтарының бәрінде бар ортақ аспап.
бірақ атаулары әртүрлі. Мысалы біздің саз сырнай, саз деген ол енді балшық, құм, топырақ деген сияқты саз сырнай деп аталса, мына көршілес қырғыздарда чопа чор дейді. Чопа деген сөз оларда балшық. Ортақ қырғыздарда да бар. Болмаса басқа мына чуваштарда да, мариларда да, тамшықлы деген аттары әртүрлімен бар ортақ. Түркі тілдес халықтарда, Алтай халықтарында да көптеген халықтарда бар. Соның ішінде енді мына ортақ болып неге бөлініп кеттік? Мен өзім ойлаймын, мына біздің ұлттық тереңнен жатқан тарихта бәріміз ортақ болған, сол бөлгені мына кеңестік дәуірде кеңестік ұлт жасау, кеңестік жаңағы өзінің сол дәуір, сол кеңестік дәуіріндегі бір ұлттық саясатқа, идеологияға бөлініп, әр жан-жақта шашырап жүргеніміз ыңғайлы болған шығар деп ойлаймыз. Мысалы біз өзіміздің, мен Сазсырнайға келетін болсақ, Сазсырнайдың соған ұқсас тарихы тереңде жатқанын мына Тамара Семеновна Вызга деген мына Орта Азия халықтарының аспаптарын зерттеген үлкен ғалым. Сол ғалымның еңбегінде «Музыкальные инструменты Средней Азии» деген кітабында осы Сазсырнайға ұқсас, біздің дәуірімізге деген 1-2 ғасырда Афрасияб қаласында, Самарқандтың көне несі ғой, сол жерде Афрасияб қаласының қазба жұмыстарында табылған терракоттық мүсін бар. Соның қолында, жаңа мүсіннің қолында ұстап тұрған аспап біздің Сазсырнайға келеді. Енді акарина тектес деп, олар енді ортақ қой, ол мүмкін жаңағы қырғыздардікі ма, басқаныкі ма, енді ортақ біздің бәріміздің аспап. Сондай тарихы Сазсырнайдың тереңде жатыр. Болмаса мына 1904-5 жылды неміс ғалымы Рихард Каруц деген, осы мына Түркмен, Маңғышлақ өңірінде өз саяхатшы, сол жақта зерттеп жазып жүрген кезде біздің Маңғыстау өңірінде кішкентай бақташы баланың қолынан не кезігеді, дорбаның ішінде жаңа Құран кітабы бар, кішкентай жаңа қамыстан кесіп алған сыбызғы, және осы Сазсырнайға ұқсас балшықтан жасалған аспап туралы ол кісі жаңа Болат Сарыбаевтан да ертерек жазып кетеді. Сондай аспап ол кітабында бар. Түрі де бар, суреті де бар сол кітаптың. Кейіннен енді біз осы Сазсырнайдың тарихына келетін болсақ, тағы да үлкен еңбек осы Болат Сарыбаевтың арқасында көп деген 30-дан да көп аспаптар өзінің тарихынан, жер қойнауынан келіп біздің қолымызға берген осы Болат Сарыбаев атамыз. Әрине Болат Сарыбаев атамызға оңайшылыққа тиген жоқ. Ол кісі де қыспақ көрді, ол кісіге де айтты, бұл деген не аспап? Бұл аспаптардың, кішкентай аспаптардың, бұларының ғұмырлары ойдан шығарған деген сияқты. Болмаса бұл деген болмаған деген сияқты. Көптеген қиыншылықтарды ол кісі көрді. Ол кісінің сыртынан жазғандар да хаттар болды. Ол мына енді бұл кісінің істеп жүрген әрекеті ерекше. Ол кісі көптеген мақалаларында, мысалы Лениншіл жас газетінде 1970 жылдарыма шыққан газеттерінде, ол кезде Лениншіл жас деп аталады ғой, сол газетте айтады, шіркін-ай дейді, мына басқа ұлттарда жаңағы уыт ансамбльдер, уыт аспаптары болмаса жаңағы көптеген жаңа шет маңайдағы республикалардың аспаптары туралы жазылады. Сондай аспаптар бізде болса ғой, осындай ансамбльдер бізде болса ғой деп, ол кісі сондай үлкен еңбек жазып кетеді. Жаңағы отырар сазының ең алғашқы құрылған кезінде бір 10-15 бала студенттер, жаңа біздің үлкен ағаларымыз, жаңа Болат Базархан ағамыз, болмаса жаңа Өтеперген Хамзин, жаңағы Жарқын Шәкәрім ағаларымыз осы Болат ағамыздың қасында жүріп, үлкен осы аспаптарды ары қарай дамытуға үлес қосып, үлкен еңбек атқарды. Алғашқы рет Сазсырнай 1974 жылы Дәулет Мықтыбаевтың еске алу кешінде мына біздің консерваторияда, Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясында сол кісінің бір мерей тойында өзі Болат Сарыбаев өзі ұлы шаңқобызбен сүйемелдеп осы Сазсырнайдың үні алғашқы сол кезде естіледі. Енді кейіннен келе отырар сазы оркестрінде, одан кейін 80 жылдары білесіздер, көптеген жаңағы ұлт жанашырлардың арқасында, соның ішінде этнограф, тарихшы Өзбекәлі Жәнібеков ағамыздың еңбегі зор. Сол кісі сол кезде жаңағы Болат Сарыбаевпен ақылдаса отырып, жаңағы аспаптарды енді тірілтіп жатыр, ол аспаптар енді үнін шығарып сахнада орындалу керек қой. Сол кезде ол кісі жаңағы
көптеген ансамбльдер құра бастайды. Өзбекәлі Жәнібеков сол 84-85 жылы Адырна фольклорлық ансамбль құрылады. Сол Адырна деп атауының өзі ол деген жаңағы біздің тарихымызда болған аспап, жаңа садақ тектес аспап. Адырнасын ало күздей мөңіреткен, атқан оғы еділ жайық тең өткен деп Махамбет ағам атамыздың үлкен жыр несі бар. Сол жерден алып біздің ансамбліміздің Адырна деп қоюдың өзі өз ағаңның үлкен ұлтқа жанашырлығы. Сонда өз ағаңның еңбегі қандай зор. Жаңа ансамбльдің атын Адырна деп қою, жаңағы сөздерді, жаңағы аспаптарды ортамызға қосудың өзі үлкен зор үлес қосқан. Сонда жаңағы мен енді сол кезде 84 жылдар жаңағы студент оқу бітіріп келіп ансамбль құрылып жатыр. Ансамбльде мүшесі болып отырмын. Қолымда флейта, жаңағы кеңес дәуірінде тек қана жаңа айтты ғой, домбыра, қобыз, жаңағы қобыздың өзінде ол бақсының аспабы деп көптеп шектеу тартылып 70-ші жылдың екінші жартысында әрең дегенде жаңағы Рахмадиев атамыз, жаңағы Базархан ағамыз, Болат Сарбаев аталарымыздың арқасында ортамызға қосылған. Тек қана сол домбыра, қобыз, сыбызғы, ұрмалы аспаптар ғана шектеулі қылып жазып кеткен, басқа аспаптар қазақта болмаған деп. Бірақ сол аспаптарды жаңағы айтып отырмын, қайта қайталап жаңағы Болат ағамыз, жаңа өз ағамыздар ортамызға қайтарып ансамбль құрған кезде ансамбльде отырмыз. Жаңағы домбыра, қобыз, мен қолымда флейта, біреу бас қобыздың орнына виолончель ұстап отыр, жаңағы шертердің орнына прима ұстап отыр орыстардың. Сөйтіп басталды. Сол кезде өз ағаң келіп, әй, сендер не істеп отырсыңдар? Мына аспаптарың не? Мынау сендер прима аспап деген шертер болу керек. Міне шертер, қолдарыңа ұстаңдар шертерді. Болмаса жаңағы виолончель ұстап отыр. Виолончель деген ол не? Бас қобыз болған қазақта. Мына қылқобыздың ненің үлкен сондай бас қобыз деп бас қобызды қосып, менің өзі басыма келген кезде қолымдағы флейтамды алып, сен мына флейтаңмен кімді таңғалдырам деп отырсың? Сен мына флейтаңмен қазақтың қай күйін, қай дәстүрін жалғастырайын деп отырсың, не істеп отырсың сен? Сол жаңағы жаңағы Өзбекәлі Жәнібеков ағамыз сол орындаған күйдің ол халық күйі болу керек. Болмаса халық композиторының күйі болу керек, репертуар солай болу керек. Болмаса ән де солай болу керек. Жаңа Мәдина апайымыздың репертуарына халық қоғалай, Ақбаян деген сондай әндерді өте қатты қадағалады, сөзіне мән берді. Сол жаңа ұстап отырған флейтама келіп жаңа айтып отыр, сен не кімді таңғалдырайын деп отырсың? Мына қай күйді орындайын деп отырсың? Бұл флейтаны жоқтайтын өзінің елі бар, өзінің халқы бар. Міне қолыңа саған саз сырнай деп сол 85 жыл қолыма ұстатты. Ана аспапты мен қолыма ұстадым да, енді қай жағынан қалай ойнаймын деп таң қалып, не алдымызда бір оқулық жоқ, не ұстаз жоқ. Болат Сарбаев ағамыз ол кезде өкінішке орай қайтыс болып кеткен 84 жылы. Содан кейін не істеймін деп дыбысын шығарамын. Дыбысын шығарсам жаңа ансамбльдегілер ой мынау фальш, ой анау мынау деп нетеді. Содан кейін Болат Сарбаев атамыздың көптеген кітаптары бар, қазақ музыкалық аспаптар деген. Саз сырнайдың әр ойығы, әр несін қай ойықты қалай ашқанда қандай нота шығады. Соны зерттеп отырып, содан кейін осы саз сырнайға үлкен ары қарай қосуына, дамуына үлкен үлес қосылды. Енді жаңағы саз сырнайды орындап жүрмін. Мен айтамын, саз сырнайдың орындаушылық несі Болат Сарбаевтан бастайды, 74 жылдарын бастап. Сол кісі орындады. Ол кісі тек қана орындап қоймай, оның репертуарына да мән берді. Өйткені өзінің кітабының соңында сол 3-4 күйді саз сырнайға лайықтап кетті ол кісі. Одан кейін бертін келе жаңағы отырар сазында орындап жүрген Гүлнара Бекетаева, одан кейін жаңа Лариса Насрединова, сол өзіміз сөйтіп жалғастырып, қазір саз сырнайдың даму несі өте енді қатты дамып кетпесе де жақсы. Өйткені көптеген музыкалық колледждерде, жаңағы жоғары оқу консерваторияда ашылып жатыр. Болат Сарбаев атамыздың жаңағы Ленинсіз жас газетінде армандаған арманы, шіркін-ай, осындай ансамбльдер, осындай көне аспаптардан тек қана жетігеншілер ансамблі, тек қана саз сырнайшылар ансамблі бола ма екен деп армандаған арманы орындалды. Өз табиғи қалпын сақтап қалуы жаңа Болат ағамыздың арқасында. Мысалы, дыбыс шығарар кезде қиялай кесіліп, ауғамен қиғашталып, дыбысы былай шығады. Мысалы,
қарасаңыздар, мындай табиғи қазақтың өзінің несіне болмысына тән дыбыс, қоңыр дыбыс, желдің уілі, жаңағы табиғаттың, желді, судың несі сияқты сол сақталған. Ал енді басқа халықтың аспаптарын мен жоққа шығарғым келмейді, бірақ оларда кішкене, мысалы мына қолымдағы чопо-чор, қырғыздардың чопо-чорлары, бұлар аспаптарының дыбысы өте таза, ойнауға жеңілдеу, дыбыс шығару тәсілді. Өйткені бұларды мындай патрубок деп айтады, мысалы гобой, флейта, кларнет деген сияқты алған кезде сразу дыбыс шығады. Мысалы көрдіңіздер ма? Андай жабық Састарнайдан ерекшелігіне. Сол бүкіл басқа халықтардың бәрінен ерекшелігі біздің Састарнай өзінің табиғи дыбысын сақтап қалғандығы. Бүгінде ұлттық аспаптар дегенде жұрттың айтатыны домбыра, қобыз, сыбызғы. Алайда өзге де аспаптардың болғаны жайлы этнографиялық жазбалар, шежірелі қарттардың естеліктері, сондай-ақ отандық ғалымдардың зерттеулері бар. Отарлау саясаты болмаса, бұл аспаптар естелік, зерттеулер күйінде ғана емес, күнделікті тыңдайтын әуендерде болмас пе еді.